Сәлем достар! Сәлем достар! Біздің каналымызға қош келдіңдер. Бүгін бізде жаңа видео. Осындай паркте бүгін пикник жасаймыз. Иә, бізде қонақта бүгін Рамасқа мен Кенесары. Осындай күшті паркте қазір пикник жасаймыз. Ал, кеттік. Достар, біз пока что өйстіп төсеп алдық. Қазір көп жейтін заттарымыз алып жейтін боламыз, иә? Не жейсіңдер? Мен аны жеймін. Пакок. Қазір дайындаймыз. Бірінші нан төсеп алайық. Ол бізде дастархан, иә? Сол жетеді. Төсеп алдық, енді. Распаковка. Бірінші Чакапая. Бәріміз жақсы көреміз. Чакапая. Келесі чипсы. Гризлидің чипсы, иә. Паприкамен. Келесі чипсы. Лейстікі. Кола. Банан. Банан. Писи чай. Стакандар. Писи чай. Сок. Чипсы. Салфетка. Тағы не? Өзіміз жасаған пицца. И бауырсақ. Бауырсақ. Ал, қазір осыны жейміз енді, достар. Рахат болып отыр, погода күшті болып тұр мында қарсында. Күшті отыр. Ағаштардың, елканың астында болдық. Мына жерде Wi-Fi бар екен, Wi-Fi аймақ деп тұр. Ал бастайық. Ал біз коланы құйып алдық. Чипсиді ашып алдық. Ой, күшті пикник болып жатыр бізде, достар. Айта алмайсың ғой пикникті. Рахат, погода күшті. Қазір ойнаймыз, доп ойнаймыз. Секіреміз. Ана жақта ойнаймыз. Палаткамызды әкелмептік, иә? Бірақ күшті отыр, палаткасыз да күшті отыр ғой, иә? Кенесары ұнап жатыр ма саған? Иә. Не жаным. Маған ұнады. Ұнап жатыр ма? Ерасыл да отырмын. Мен ұйықтаймын. Жат ұйықтаймыз, айдай. Ой, жүріп жатыр, не істеп жатыр? Ту-ту деп жатыр. Чух-чух деп жатыр. Ана жақта әдемілеп істеп қойыпты. Ұйықтаймыз ба? Иә. Кена, ұйықтайсың ба? Ұйықтамын. Ұйықтаймын. Рамасхан, сен ше ұйықтайсың ба? Біз әлі отырмыз жер. Таусылмайды, біздің тамағымыз таусылмай жатыр. Ана жақтарды барып қыдырайық десек, аны жеп, жинап, сосын тұрайық деген еге. Ұнап жатыр ма? Ұнады ма? Достар, біз болдық, бәрін жинап алдық та, енді мынаның ішін көруге келдік. Мына пойызға барамыз қазір. Мына жерде мынандай магазин ашылыпты, мынандай кофе сататын кофейник ашылыпты. Пойыздар көруге бара жатырмыз. Өлең қосып. Қазақша. Намазхан, кел аныста. Ерасыл деген жігіт. Видеоға бір күні түсіремін деп тұр. Күшті қылып істеп қойған ғой, не? Тұр. Краскный шығып жатыр, иә? Бірақ, не әдемі. Вау, наверное, күшті істеп қойыпты. Өлеңімен еще. Адам отырғызып қойған ғой, анақа. Музей қылып қойған ба? Иә. Кукла отырғызып қойыпты. Прикол, адам отыр. Кән. Мына кафе ашайын деп отыр ғой. Мына кафе бар. Еске салады. Дәмкі? Ашық екен. Достар, ашық екен. Кафе ашып қойыпты. Әдемі шыққан ғой, ана жақ. Ең қызығы мына жақта дорожка наконец-то істеп қойған. Дорожканы ашып қойыпты, иә, мына жақта? Иә, ана біз ана жаққа айтатын едік, тоқтап қалатын едік. Енді ана жаққа дейін кете береді екен дорожка. Мына жерден бүйтіп өтіп алмайтын. Сөйтсек болады екен, иә? Жақпен де кіруге. Жүріңдер, ана жақты көрейік та енді. О жақта не бар екен? Бәрін аралап отырмыз. Мына көбелек, достар. Не бар? Достар, мен көбелекті көрдім. Айналып отыр ғой. Не екен? Намазхан ішінде не бар екен? Достар, көбелек. Әдемі қылып істеп қойыпты. Ерас екеуміз қазір келеміз. Жерге кел. Достар, қараңыз. Жаққа жасау керек еді ғой. Мына пойыздардың бәрін мында істеп қойыпты, музей сияқты қылып. Есіне салып тағып қоясың да. Бұрын осы айдайтын еді, қазір айдалмайды. Бұрын мама екеуміз мына жаққа мінгенбіз ғой. Еркел, айда, айдамай. Мама, ана пойыз зоопаркқа үшін баратын еді, иә? Иә. Ал. Қайда жүресіңдер? Ағай, ағай, чемпион алмады. Ағай, ағай, ағай. Біз мына жердің бәрін аралап болдық. Енді ана жақтарында ойнаймыз. Жүріңдер. Не бар екен көрейік. Достар, мына жерде мультик қойып қойыпты. Маша Медведь. Достар, мына жаққа Маша Медведь басып қойыпты ғой. Маша Медведь көреміз. Мына жақ. Ей, бермеймін. Біз мына пойызға мініп алдық бәріміз. Ей, жаным. Ена. Ку-ку. Түсесің ба? Мынандай рахат погодада рахаттанып ойнап жүрміз бәріміз. Пикник. Енді осындай жерге келдік. Топ ойнамайсыңдар ма ана жерде? Вау! Томми не істеп? Ох ты! Кена не істеп? Вау! Вау! Ойнап жүрміз. Сайлар мына жерде ойнап отыр. Мен мына жерде төсеп алдым. Томилар ана жақта самокатпен кәсеніп жатыр. Біздің пикнигіміз сіздерге ұнап жатыр ма, достар? Бізге өзімізге қатты ұнап жатыр. Еще погода күшті болып тұр. Енді біздер доп ойнауға кірістік. Айдайлар шаршап қалыпты. Жатып ұйықтаймыз дейді. Томми, сен ше шаршадың ба? Кел, кел, Ерасыл. Обай. Пикник бізде жалғасып жатыр, достар. Демалып отырмыз. Рахаттанып. Кена бізде доп ойнап жатыр. Қаяқта? Кенада ғой. Кена, не болды саған? Төбелесіп кеттің. Ей, шашып кеткен. Арасында үсіп төбелесіп тауып. Ағасы мен інісі. Шаш, ей, шашын жұлма. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Бізге лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыз. Сау болыңыз! Пока!